Түркістан облысында ұлттық ономастика, ізденіс пен тәжірибе атты республикалық семинар басталды. Ауқымды жиынның алғашқы күнінде ономастика саласына қатысты бірқатар мәселе қаралған. Бұған дейін Атырауда өткен ұлттық құрылтайда мемлекет басшысы ономастика саласы тарихи сана сезімді жаңғыртудың маңызды идеологиялық құралы екенін атап өткен еді. Шарада президент пәрменінің жүзеге асыру тетіктері жан-жақты талқыланды. Сондай-ақ жиында ономастика саласында жақсы жұмыс атқарған еліміздің 5 облысы марапатталды. Қатарында Алматы облысының тілдерді дамыту жөніндегі басқармасы да бар. Жалпы жиынның мақсаты осы, ономастика саласындағы өзекті мәселелер талқылау және осы саладағы өңірлердің қызметін жетілдіру бойынша ұсыныстар әзірлеу. Айта кетейік, рухани шара 2 күнге созылады. Оған республикалық ономастика комиссиясының мүшелері, өңірлердегі ономастика саласын басқарып отырған басқармалардың басшылары қатысуда.